Сәлеметсіздер ме? Нөмір 10 арнайы мектеп-интернаты Төлеуова Ләззат Науановна, педагог зерттеуші. Ерекше балалармен жұмыс істей отырып, тапсырманы оқушы деңгейіне қарай саралап, жас ерекшелігін негізге ала отырып, тапсырманы ойын түрінде ұсынған дұрыс әрі тиімді деп есептеймін. Оқушыларды буындап тұтас оқуға қалай үйретуге болады? Дұрыс оқуды қалай үйренеміз? Сөздік қорды қалай арттырамыз? Бала дұрыс оқи алмайды, әріптерді шатастырады. Оқығанда әріптерді тастап кетеді деген мәселелерді шешу үшін келесі әдіс тәсілдерді қолдануға болады. Әріптерді дұрыс қосып оқуды қалай үйрету керек? Әріптерді оңай қосып оқытып үйретуге болады. Бала екі әріпті қосып оқуға қиналады. Әріптерді жеке-жеке оқуға болмайды. Мысалы, Т, А деп оқуға болмайды. Мына жерде берілген суретке назар аударсаңыздар, тышқан ірімшікке, күшік сүйекті алу үшін, ал қоян сәбізді жеу үшін мына буындарды дұрыс оқимыз. Та, то, ту. Нәтижесінде бала өз бетімен саусағын байланыс сызығы арқылы жүгіртеді, бір әріптен екінші әріпке қарай жылжыта отырып, емін-еркін екі әріптен тұратын буынды созып оқуы қажет. Нері оқу әдісі арқылы оқыту. Бұл тапсырмада оқушы екі қолмен үлгі бойынша көрсету арқылы сөздерді тұтас және буындап оқиды. Баланың зейін, ойлау қабілетін, сауатты жазуын, сөздік қорын дамытатын тапсырма. Нәтижесінде екі жақ ми жұмысын қарқындату, зейінін тұрақтандыру, ұсақ қол моториканы дамыту, дұрыс буындап оқудан жылдам оқуға күйзеліссіз өту. Оқушыларды кітап оқуға қалай үйретуге болады және оны қалай қызықтырамыз? Оқу жылдамдығын арттыруға арналған тапсырма. Тапсырманың мақсаты сатылай берілген тапсырма тұсындағы барлық сөздерді оқып, мынау аралға жету. Аралға жетіп, берілген мәтінді оқу арқылы бір сандық алтынды алады. Тапсырманың шартын мұқият тыңдап алайық. Біз бүгін су көліктерімен саяхатқа шығамыз. Балалар, біз қандай су көліктерін білеміз? Су көліктері қайық, желкенді қайық, катер, яхта, кеме және лайнер. Су көлігінің тұсында тапсырма берілген. Осы тапсырмаларды төменнен бастап жоғары қарай сатылай оқуымыз керек. Тапсырмада бір буынды сөздер, екі буынды, үш буынды сөздер және сөйлем мәтін берілген. Бір минутта сатылай оқып шыққан тапсырманы бірінші графаға жазып қоямыз. Екінші рет тағы да сатылай оқып, тапсырмаларды оқып шығып, екінші минуттың сөзін жазып қоямыз. Одан кейін үшінші ретте тағы да тапсырманы сатылай оқып шығып, үшінші графаға жазып қоямыз. Нәтижесінде әр оқушы бір минутта қанша сөз оқыған жазады, 2 минутта қанша сөз оқыған жазып қояды, және 3 минутта қанша сөз оқығанын жазып қояды. Бұл тапсырмаларды орындату арқылы баланы зейіні тұрақталады, оқуға деген ынтасы артады, қызығушылығы оянады. Қорытындыға келе, оқушының оқудағы жетістігінің басты шарттарының бірі оқу дағдысын меңгеруі. Осы тапсырмаларды түрлендіре отырып, оқу деңгейін көтеруге, жылдамдатуға болады. Осындай тапсырмалар орындау барысында жақсы нәтижеге қол жеткізуге болады. Назарларыңызға рахмет.